асықты жілік асықты жүлік шыбығы буыны артикуляция фибулярис, буын беттері аталған сүйектерінің буын беттерінің өзара беттесу нәтижесінде құралған буын беттері гиалинді шеміршекпен көмкелген және буын қапшығы буын беттерінің жиектеріне өзара тартылып орналасқан буынның байламдарына келетін болсақ негізінен екі байламы болады асықты жілік шыбығының шыбаға басының алдыңғы байлама. легаментум капитис фибуля антериор. ол мына суретте негізден көрсетілмеген бірақ осы жерде болады бұл ә, асықты жіліктің латеральды айдаршығының алдыңғы бетінен бастау алып және де ә, асықты жілік шыбығы басының алдыңғы бетіне барып бекетін болып саналады одан кейінгі асықты жілік шыбығы басының артқы байламы лигаментум капитис фибуля пастериур бұл асықты жіліктің латеральды айдаршығының артқы бетінен бастау алып ә, асықты жілік шыбығы басының артқы бетіне барып бекетін болып саналады сонымен қатар ә, қосымша бұл тізе буынның жанама асықты жілік шыбығы байламы ә, коллатерали фибуляри арқылы бекемделген болып саналады буын беттері негізінен жазық болып келеді және де қозғалыстар жоқ болады немесе өте аз келесі сырақ сүйектері өзара бір бірімен ә, мембрана интероссакрюрис яғни сүйекаралық жарғақ арқылы байланысқан болып саналады жарақтың жоғарғы және төменгі бөлігінде бізде тесіктер орналасады да, бұл тесіктер арқылы бізде қан тамырлар мен нервтер өтетін болып саналады және сират сүйектерінің ә, дистальда бөліктері бір бірімен бізде синдесмозис тибия фибулярис яғни өзара сүйекаралық дәнекер тканьдар арқылы байланысатын болып саналады және де бұл байланыстың аралығының сирақасықты синавиальды қуысымен бізде байланысуы жиі байқалатын болып саналады және де бұны біз кейде өзіміз жеке буын ретінде яғни артикуляция фибулярис деп жеке буын ретінде, ретінде де қарастырсақ болады және де бұл да Өз кезегінде алдыңғы және де артқы байламдар лигаментум тибиафибуляри антериор эдпастериор деп аталатын байламдарға ііі ә, бөлінетін болып саналады яғни дәл осы байламдар арқылы толықтырылады